Кез келген бағдарламаның мазмұнын қысқа ғана кадрлармен түсіндіретін дәл осындай басы, яғни кіріспесі болады. Телеарна қызметкерлері оны өз тілінде шапка дейді. Таңшолпанның мұндай кіріспесі сан рет өзгеріп отырған. Мысалы, ең алғашқы эфиріміздің шымылдығы дүние жүзі картасы бейнеленген шағын ғана видеомен ашылған. Ал 94-ші жылы бағдарлама кіріспесіне режиссер арнайы Алмарасанға барып түсірген екен. Таңшолпан атауы да осы жылдар аралығында бірнеше рет өзгерген. Арай, қайырлы таң, көңіл ашар, оян қазақ. Қайырлы таң Қазақстан деген атаумен сүйікті көрермендеріне жол тартып отырған. Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Есенсіздер ме, қадірлі әлеумет? Тіпті 2002 жылы таңғы хабар атауы жаңа күн ассаламу алейкум ағайын деп екі рет өзгерген. Таңғараңғысымен алғашқы қоғамдық көліктер қала көшелеріне шығар-шықпаста, Қазақстан арнасының арнайы көліктер жаңа күн қызметкерлерін жинап алып келеді. Эфир басталардан атта 2 сағат бұрын келген оларды қарбаласы жұмыстар күтіп тұрады. Қыс баласында шолпан жарқырап тұрған мезетте, өзді шолақтаңды жаз айларында жер ағара жұмысқа келіп, тікелей эфир алдындағы дайындық жұмыстарға кірісумен жаңа күн шығармашылық ұжымының жаңа күндері басталады. Эфирге жүргізушілер, режиссерлер және техникалық топтардың әрқайсысы өзінше қамданады. Осы келдің бәрі терлеп тепшіп таңғы тәтті қызықтырып отқанда біздің жұмысымыз қайнап басталып жатады. Бірақ өзіміздің мамандығымыз өзімізге ұнайды. Қазір де бұл үрдіс үзілген емес. Сүйікті көрермен үшін таңмен таласа оянатын таңшолпандықтар 30 жыл бойы осы тәртіппен қалтқысыз жұмыс істеп келеді. Ал бұл тарихи кадрлар Таңшолпан бағдарламасының Алматыдан Астанаға көшкен сәтінде түсірілген. Осы кезде 2012 жылы бір топ журналист елордада жаңадан бой көтерген Қазмедиа орталығына қоныс аударды.